Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Біз бүгін сіздермен үлкен бір тарауды бастаймыз. Тараудың аты – атомдардағы электрондардың қозғалысы. Бірінші тақырып – атомда электрондардың таралуы. Сабағымызды бастайық. Сабақтың мақсаты – атомда электрондар ядродан арақ қашықтығы артқан сайын, біртіндеп энергетикалық деңгейлер бойынша таралатынын түсіндіру. Бүгінгі сабақта меңгеретініміз энергетикалық деңгейдің не екенін білеміз. Периодтық кестедегі кез келген бастапқы 20 элементтің электрондарының орналасуын жаза аламыз. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын өткен білімді еске түсірейік. Атом оң зарядталған ядродан және оны айналып жүрген теріс зарядты электрондардан тұрады. Ядро құрамына протон мен нейтрондар деп аталатын бөлшектер кіреді. Атомдағы протондар мен нейтрондардың қосындысы массалық сан деп аталады. Атом құрылысын еске түсірдік. Енді мына тапсырманы орындап көрейік. Менде 7 электрон бар. Мен қай элементпін? Азот. Менің таңбам Си. Менің атом? Кремний. Менің құрбым 16-шы пәтерде тұрады. Оның аты? Күкірт. Менде 20 нейтрон, 20 электрон бар. Менің есімім? Кальций. Мен фосформын. Менде қанша электрон бар? 15. Ал енді балалар, бүгінгі тақырыбымызға келейік. Атомның ядро заряды қанша болса, ондағы электрондар саны сонша болады дедік. Энергия қорлары шамалас электрондар ядродан бірдей қашықтықта орналасады. Электрондар өздерінің энергияларына сай ядроны белгілі бір ара қашықтықта айналып жүреді. Бұны энергетикалық деңгей деп атаймыз. Энергетикалық деңгейлер N әрпімен белгіленеді. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 деген сандардың мәнін қабылдайды. N-нің мәні элементтің орналасқан периодының нөмірімен анықталады. Энергетикалық деңгейде орналасқан электрон санын мына формуламен есептейміз. Бұл жерде үлкен N электрондар саны. Кіші N энергетикалық деңгейдің нөмірі. Егер кіші N энергетикалық деңгейдің нөмірі 1-ге тең болатын болса, онда электрондар саны 2-ге тең болады. Егер энергетикалық деңгейдің нөмірі 2-ге тең болатын болса, онда электрондар саны 8-ге тең болады. Энергетикалық деңгейдің нөмірі 3-ке тең болатын болса, онда электрондар саны 18-ге тең болады. Электрон бұлты. Атомдағы электрондар қозғалысының траекториясы белгісіз. Кванттық механикада ядро маңындағы кеңістікте электрондар болу ықтималдығын электрон бұлты деп атаймыз. Электрон бұлты болатын кеңістікті орбиталь деп те атайды. Қозғалыстағы электрон бұлтының пішіндері мынадай. Деңгейші бойынша бұлттардың саны. S деңгейшесінде 1 кванттық ұяшық бар, P деңгейшесінде 3 кванттық ұяшық бар, D деңгейшесінде 5 кванттық ұяшық бар, F деңгейшесінде 7 кванттық ұяшық бар. Әр ұяшыққа 2 электроннан орналасатын болғанда, S деңгейшесіне 2 электрон, P деңгейшесіне 6 электрон, D деңгейшесіне 10 электрон, F деңгейшесіне 14 электрон сияды. Электронның өз білігін айналуын спин деп атайды. Электрон сағат тілінің бағытымен немесе оған қарама-қарсы бағытта қозғалады. Кванттық ұяшықта 2 электронның қарама-қарсы жазу арқылы көрсетіледі. S орбиталь кеңістікте бір бағытта орналасады. Шар тәрізді. P орбиталь 3 бағытта орналаса алады. Кантель тәрізді. D орбиталь 5 бағытта орналаса алады. Электрон бұлтының пішіні әртүрлі болады. Шар тәрізді. S әрпімен белгіленеді. Гантель тәрізді P әрпімен белгіленеді. Сонымен қатар күрделі D, F деңгейлері де болады. Енді біз сабақты бекіту мақсатында тапсырмалар орындаймыз. Сол кезде сүйенетін бағалау критерийлері. Атом құрылысын біледі, электрон санын дұрыс анықтайды. Атомда электрондар ядродан ара қашықтығы артқан сайын, біртіндеп энергетикалық деңгейлер бойынша таралатынын түсінеді. Атомдағы электрондардың орналасу диаграммасын салады. Бірінші тапсырма. Көміртек, натрий, алюминий элементтерінің электрон қабатының диаграммасын салып, электрон құрылысын жазыңыз.
Bu жердегі дискриптор атомдағы электрондардың орналасу диаграммасын сала алады. Электрон қабатының диаграммасын салып, электрон құрылысын жазып алыңыз. Көміртек екі энергетикалық деңгей бар. Ішкісінде 2 электрон, сыртқысында 4 электрон орналасқан. Натрий 3 энергетикалық деңгей бар. Ішкісінде 2, екіншісінде 8, сыртқысында 1 электрон орналасқан. Алюминий 3 электрондық қабат бар. Ішкісінде 2, екіншісінде 8, үшіншісінде 3 электрон орналасқан. Екінші тапсырма. Мына элементтерде электрон қабаттарының саны қанша? Гелий, берилий, кремний және кальций элементтері. Жауабы. Гелий 1 электрон қабаты бар. Себебі периодтық кестеде 1-ші периодта орналасқан. Берилий 2 электрон қабаты бар. Себебі периодтық кестеде 2-ші периодта орналасқан. Кремний 3 электрон қабаты бар. Себебі периодтық кестеде 3-ші периодта орналасқан. Кальций 4 электрон қабаты бар. Себебі периодтық кестеде 4-ші периодта орналасқан. Үйге тапсырма балалар. Реттік нөмірі 5-ші, 10-ші және 12-ші элементтердің атом құрылысы және электрондарының энергетикалық деңгейлерде орналасуын диаграмма мысалында салып келіңдер. Сабағымыздың барысында мына ресурстар қолданылды. Осымен сабағымыз аяқталды, балалар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.